Енді Ыбырай Алтынсариннің бұл 180 жылдығы ғой. Ыбырай бабамыз жан жақты оқыған азамат болған ғой. Кезінде, өзінің кезінде Ыбырайдың сауаты өте жоғары болған. Ыбырайды оқыған сайын жаңа бір белеске көтерілгендей боласың. Жаңалықтар табасың. Мен енді осы 20 жылдан асып кетті, 30 жыл, тіпті 30 жылдан асып кеткен шығар қазір. Ыбырайды зерттеп, Ыбырай туралы біраз кітаптар жаздым. Ыбырайдың еңбектерін зерттеу себебім, бұны Ыбырай көп айтылған, бірақ аз зерттелген екен. Сол 5-6 адам Ыбырайды жаңағы жазып, Ыбырай туралы өмірінің шығармашылығын, тағы да басқа қырларын жазып, кітапты шығарғаннан кейін басқалар сол кітаптан алып жаза берген көбісі. Енді мына мұғалімдерде кейде ұстаздарға қазір мұғалімдерге осындай мақала жазу жүктеледі. Тіпті ғылыми жұмыстар жазу жүктеледі. Балалар бірінші класс, екінші класстың балаларына ғылыми жұмыстар жаздырады. Бұл өте қиын нәрсе. Ол мектептің мұғалімдерінің өзі ғылым қоған адамдар емес, сондықтан олар ол ғылыми еңбек қалай жазылу керек, ғылыми мақала қалай жазылу керек, оларды біле бермейді. Сондықтан кейде кейбір кітаптарда, журналдарда шығып жатады мақалалар. Сол кешегі бұрынғы Ыбырай зерттеушілерінің еңбегінен көшіріп алып солай бере береді. Бұл қазір ұрлық деп саналады. Бұл қазір оған жаза тартылады кәдімгі. Сондықтан ескергені жөн. Ыбырай Алтынсариннің енді мен жаңа осы бүгін түнде ғана бір оқыдым мақаланы. Біздің Мырзағазы Досболып деген ағамыз болған журналист кезінде ғалым, біраз газеттерде редактор болып қызмет істеген. Сол кісі 1923 жылы Ыбырай туралы баяндама жасап, Ыбырайдың шоқынды деген жаңағы басқа дінге өтті деген сөздерінің бәрі бекер екен, оны татар молдаларының шығарып жүрген өсегі екенін айтып дәлелдеген мақаласын оқыдым. Енді Ыбырайдың тағы да бұны ешкім көп айта бермейтін нәрсе, соңғы кезде мен айтып жүрдім, Сатемір хан деген әңгімесі бар. Ыбырай өзі әңгімелерінің көбісі Ыбырайдың бірақ осы өмірден алынған, өмірде болған адамдар. Сол Сатемір хан да өмірде болған адам, бірақ мен Сатемір хан кім деп біраз адамнан сұрадым, бірақ көбісі біле бермейді екен. Сатемір хан мынау ескі жырларда, дастандарда Сатемір хан деп аталады, ол Ақсақ Темір. Ақсақ Темір өзі Ақсақ Темір деп тұр ғой атының өзі. Сол анау Сатемір хан туралы әңгіме былай бастырады. Сатемір ханның жас кезі бір көлеңкеде отырып, қойғыланып отырса, үйдің төбесіне шауға бір құмырсқа өрмелеп бара жатыр. Бір рет көтерді, енді орта беліне келіп қайттан құлап түседі. Екінші рет көтерді, енді жете бергенде құлап түседі. Болмай, үшінші рет бар бәрімен салып, жаңағы жоғары көтеріліп, төбеге шығып кетеді. Сатемір хан ойға қалады. Сатемір ол кезде бала ғой. Апырмай, мына кішкентай жәндіктің өзі қарашы. Бірнеше ұмтылып өзінің мақсатына жетті қалайда. Еңбек жеткізеді екен. Әй, мен неге оқымаймын? Менің бос жүргенім жарамас. Мен де оқиын. Ел сияқты азамат болайын. Мақсатыма жетейін деп бір байға сапырушы болып жалданады үйіне. Сөйтіп үлкен данышпан адам болған екен
деп аяқталады таңдың. Сол көрдіңіздер ме, мына төбесін, үйдің төбесіне көтеріліп бара жатқан құмырсқа, ақсақ құмырсқа. Яғни Ыбырай Алтынсарин мына Сай Темір ханның, Ақсақ Темірдің бала кезінен Ақсайдың білген. Ал оған дейін ешкім білген емес. Ешбір, мен ешқандай кітаптар оқыған жоқпын. Мүмкін білгендер болған шығар. Бірақ Герасимов деген орыс ғалымы Ақсақ Темірдің моласын ашып қараған кезінде, зерттей келген кезінде Ақсақ Темірдің бала кезінде сүйек туберкулезімен ауырғанын дәлелдеді. Содан анау аяғы сол сүйек туберкулезден бір аяғы бүгілмейтін болып қалған. Міне, өзі Ақсақ Темір, Темірлан, Темірлан негізі, Темірлан. Лан деген сөз, Ақсақ деген сөз, Темірлан деген сөз. Оның анау Темірлан деп жүр ғой, қазір сол Темірлан деген өзі Ақсақ Темір деген сөз. Ақсақ Темірді дейді, оның аттары көп Темір. Темучиннің аты да Темір, Темір. Кешегі Шыңғыс ханның аты да. Көрдіңіз бе, ол кезде неге барлығының атын Темір деп қойды? Қазір де әсіресе Ақтөбе жағында Темір деген атаулар көп кездеседі, адам аттары. Өйткені анау ерте заманда темір алтыннан да қымбат болды. Кешегі ғұн тайпасы, ғұндар. Осы тұңғыш рет біздің Қазақстандағы, орталық Қазақстандағы, Оралдың бір жағы бәрі барлық жерді зерттеп, алтын, күміс, сондай темір басқа да рулардың көздерін тапқан, сөйтіп белгілеп кеткен. Оны кейін Сәтбаев зерттеп ашты. Сол кезде мысалы жаңа алтын бұйымдардың неге пайдаланылғанына дейін Әлкен Марғұлан жазған. Ал енді темірді зерттеу, темір табуы, оны қорыта білуі мына үлкен жетістікке жеткізді. Жаңа айттым ғой, алтыннан да қымбат болатын, себебі темірден ауыздық жасады, жаңағы металдан. Одан кейін үзеңгі жасады, арбаның доңғалағын жасап, оған темірмен қорсады. Міне, қылыш жасады, атқа мініп отырғаннан кейін қылышпен бүкіл әлемді жаулап алды. Бұл енді Алтын Орда кезі ғой. Мысалы Алтын Орданы да басып алып, патентін шығарып, Алтын Орданың соңғы ханы Тоқтамысты құдалап ақырында өлтіргенде осы Ақсақ Темір. Бірақ Ақсақ Темірдің қалдырып кеткен Қожа Ахмет Яссауиге керемет күмбез орнатты, керемет. Енді тағы да сол Ақсақ Темір өзі аманат қалдырып кеткен. Сыпырушы болды деді ғой, сыпырушы орналасы деген. Сол аманатында айтады, мынау су тасушы мен үй сыпырушыға ақы төленсін. Оларға, олардың еңбегі бағалансын деп тағы да өзің несінде жазып кетті. Тағы да үй сыпырушы екенінде Ыбырай Алтынсарин нақты білген. Осы сияқты тағы да мынау мәңгілік су туралы да. Бұл мәңгілік су енді қазір әлемдік аңызға айналып кетті. Бүкіл әлемде бар. Енді Ыбырай Алтынсаринның не жазса да неғылғы өзінің ағартушылық қызметіне орай балаларға түсінікті болуын, балаларға ақыл, өсиет, өнеге көрсету үшін жазған ғой барлығын. Сол мына Ескендір туралы да тұңғыш жазған Ыбырай Алтынсарин өзінің өсиет өлеңдерінде. Сонда анау мәңгілік суға барып, енді бұл мәңгілік су деген өзі де адамзаттың ойлап тапқаны ғой, мәңгі өмір сүру, өлмеу қалайда. Мына өмірде бірақ өлмейтін адам болмайды ғой. Анау сол арманнан туған нәрсе ғой. Мәңгілік су тауып енді ішем деген кезінде Ескендірдің аузына
өсиет өнүгү. Анау эгер жаман болсоңдор, мүнөздөрүң нашар болсо, болсондой жаман иш тесеңдер, аузаңа сууда бармай коёт деген әңгіме айтылып тұр. Енді осы топ-тора осындай хикая бар. Біздің бабалар сөзі 100 томдық кітап шықты ғой, бабалар сөзі. Соның 24-ші томында жасартқыш бұлақ деген хикая бар. Керемет әдемі жазылған. Өте көркем. Көркемдеш құралдары таңғалдырады. Мен оған қарағанда бетінде қайтадан жазылғанға ұқсайды. Біздің Монғолиядағы қандастарымыз жазған болуы керек. Сол Монғолиядан табылған. Онда да жаңағы мәңгілік су туралы болады. Ана бір кемпір мен шал өмір сүріп жатады. Шал күнде аңға шығып, сол аң аулап күн көреді. Бір күні аңға шықса, бұғыны атады. Бұға оқ дейді, бірақ құламайды, қаны ағып, қашады. Аңшы да соңынан қалмай қойды. Сөйтіп, қуып бере жатқан кезінде, бір көлден өтіп, ары қарай бұға. Ар жағына шыққан кезінде, сап-сап, жаңа ақсап бере жатқан, қаны ағып бере жатқан аяғынан. Бұға мүлде жазылып кетті, таң қалады, бұл неге бұлай болды. Сосын өзі де судан ішіп көреді. Сөйтіп үйіне келсе, кемпірі қай баласың дейді, танымай қалады. Қай баласың, өйткені бұрынғы 20 жасында келген. Сосын барып шал екен, сосын барып таниды. Ойба, қалай жасарып кеткенсің сен? Мен жаңа осындай деп жаңа болған оқиғаны айтады. Ойба, маған көрсет, мен де барамын, мен де ішем деп жаңа жалма-жан асығып тұра жүгіреді, айтады осындай деп. Сосын жүгіріп барып ішеді ғой енді, жаңа ішеді. Сосын бір күн жоқ, екі күн жоқ, үшінші күні тағы да жоқ. Сосын шалы іздеп барады жаңа көлге. Көлдің айналасын қараса, ештеңе жоқ, ешкім жоқ. Бір кезінде бір жерде шөптің арасында бір кішкентай нәресте жатыр. Кішкентай, ойбай, мына нәресте мұйға ұялады, қалай келді екен мұнда деп таңғалып тұрса, мына жағында кемпірінің көйлегі жатыр. Апырмай, қанағатсыздық ай, көп шығып қалған ғой, көп шығып қалған ғой деп жаңағы етегіне орап кемпірін үйін алып береді сәби кемпірді. Міне тұп тура осындай ертегі біздің жапон халқында бар екен. Тұп тура осы екеуінің айырмашылығы мынау біздің қазақ тіліндегісі өлеңмен жазылған, ал жапондар оны қара сөзбен жазған. Тұп тура осылай қайталанады бәрі. Анада бізде аңшы болады, біздің қазақ тіліндегі, ал жапондарда ол аңшы емес, жай отын жинауға барады. Айырмашылығы осы, анау көрдіңіз ба, жаңа орайдың. Орай өз бетімен оқыған, таңғаласың, қайдан оқыған. Қазір мысалы орай туралы енді іздеген кезінде кейбір кітаптарды таппайсың. Ал енді адам заманында алғашқы кездің өзінде Лютч деген оңтүстік Қазақстанның ақындар, сол кездегі халық ауыз әдебиетін жинап кітап шығарған. Сол кітапты тауып оқығанына тағы да таңғаласың. Қайдан тауып оқыды? Бұл Орай Алтынсарин әрине 7 жылдық мектепте оқыды, бірақ оларға ондай білім берген жоқ қой. 7 жылдық мектеп оларға негізінен жаңа Ильинский айтқан, жаңа оларға грамматиканың керек жоқ. Олар жаңа қазақшадан орысшаға аудара алса болды деген. Ал енді Ильинский тағы бір таңғалатын нәрсесі осы бірінші тұңғыш рет Күстанай емес Қостанай, Тургай емес Торғай дегенде бірінші айтқан Ильинский. Ильинскийдің жұмысы. Ал енді Ильинскийдің мысалы Орайды кейде айтамыз, Орай Алтынсарин мысалы мектеп ашуды армандаған деген нәрселер көп айтылып қалады. Ондай ол сөз кішкене жалғандау, өйткені Орай мектеп ашуды ойлаған жоқ. Оның оқыған мектебі педагогикалық мектеп емес, жай тілмаштар дайындайтын, іс қағаздарын жүргізетін адамдар дайындау. Өйткені бізде екі бекініс салды, Ақтөбеде, Торғайда бекініс салды, орыстар келе бастады,
Kazak orıstar gelip asat, kazaklar. Soğan tılmaşka dayında o, ne gizine. Ana, ilmi isim aytı jürgünde sol. Bir jağından, ekinci jağından, ilmi iskiydin oylap tapkanı o, bir jağından ardından. Onun ar jağından, başlarda, endi, keşede, Ресейдин бизди орустандыруу саясаты менен жасаган саясаттандырылган нерсе го. Ара мектепти ашып, булай дейди Ильинскийдин өзү. Билдирмендер, байкаттандар. Анау мектеп ашуучунун өзү сол улут өкүлүнүн өзүнөн болсун. Биз эмес. А орус алфавитин киргизген. Солар болтун. Солар болуп кетсин тарсын деп жаңа фрай тоо болуп айттым ғой мен осындай орай алтын сарин деген ретті білем ол өте жақсы оқыды мен шумет бірге тұрдық қатар сол кісіден ұсынамын деп сол фрайды ұсынған оны басқа да мынау Ержан Шолақов деген екі адам ұсынған Ержан Шолақов Ильинский орайға бұрған ал енді фрайдың батырлығы бір жағынан мынау елді шексіз сүюі анау өзінің қызметінен де байқалады ол бір жағынан орыстар жаңағыдай деп отыр мына жағынан қазақтар қарсы шығып отыр бір жағынан ана бірінші салған мектебін өртеп жіберген оны бәрі біледі енді сол екі ортада жүріп өзінің негізгі идеясын іске асырды ол жаңағы бірінші класста бірінші сыныпта қандай пән өту керек інжілден қандай сабақ өту керек екінші сыныпта қандай өту керек үшінші сыныпта қандай өту керек бәрі бағдарламасы жазылып қойған олардың бірде біреуін іске асырмай ыбырай керісінше өзінің хаттарында айтатындай мен кейде балаларға молда да болып молданың да рөлін атқарып қоямын балаларға ислам дінінен сабақ өтемін деп көрдіңіз бе ал енді Ұрайдың елге жанашырлығы. Бұл бәрінің жанашыды ғой әрине. Кімнің жанашымады қазақ өзінің халқына бәрінің жанашыды. Бірақ Ұрайдай жанашырлық жасап араласқан адам аз. Өйткені ол кезде жазық сызуды білетін, орыс тілін білетін адамдардың өзі саусақпен санарлық болды. Ұрай мынау Торғайда жұт болған кезінде қиналып, жазбаса болмайды жазса тағы бәле мектебін ертең жауып тастауы мүмкін қорқып содан орынбургский листок газетіне мақала жазады осындай торғайда жұт болып жатыр менің 300-ге тарта дейді енді жылқым бар еді содан 5-6 ғана қалды ал енді басқалар бәрі адамдар да өлім болып жатыр өлім дәл осылай кете беретін болса қаны таза деп есептелінетін қазақ халқы қырылып бітеді деп сосын айтады артынан мен хатында екінші Ильинскийге жазған хатында осындай мен бір шаруа жасадым осылай мақала жасадым мақала жаздым орынбург сөз топқа бұл соңғы енді жазбаймын енді жазбаймын дейді ондағы өзінің ыбырай өз басының қамын ойлаған адам емес ол халықтың қамын айтып отыр жаңағы мектебін жауып тастайды деген қорқыныш бірақ бәрібір шыдамайды одан кейін тағы да екі рет сонда үш мақаласы жарық көреді ал енді біздің қазақтың басына қандай бір зауал туса да бірінші ыбырай жазып отырған кеше біздің жерімізді ала бастағанда қарашекпенділерден келе бастауы иә біздің құнарлы жерлеріміздің бәрін орыстардың келіп қоныстануына бәріне қарсы шыққан тағы да ыбырай алтынсарин біздің жерімізді қайтарып беріңіздер біз көз жасымызды көл өтіп сұраймыз сіздерден біздің алған жерлерімізді бәлен десятина деп бәрін көрсетеді сол жерлерімізді қайтып берсеңіздер